Суши бургер дайындаймыз. Осы суши бургерларды тиктоктан көріп жегім келіп жүрген, соны өзім жасап көрейінші дедім. Дәмі енді керемет болып шығады екен. Жасап көріңіздер, қыздар. Баяу отта күрішімізді пісіріп аламыз, боқтырып. Піскен күрішке соус дайындаймыз. Ыстық суға уксус, тұз, қант салып, жақсылап араластырып, күрішімізге құямыз. Күрішімізді де жақсылап бір араластырамыз. Енді осындай сушиге арналған теңіз қырыққабаты немесе нори жапырақтары дейді ғой. Соның үстіне жаңағы күрішімізді қоямыз. Қолыңызды міндетті түрде сулап отырыңыз, себебі қолға жабысады. Ортасына крем-чиз жағамыз. Мен семга балығын қойдым. Қаласаңыздар, краб таяқшаларын қойсаңыздар болады. Енді қияр, оның үстіне тағы крем-чиз, үстіне тағы да бір қабат күріш қойдым. Жақсы жабысу үшін нори жапырақтарында сулап отырғандарыңыз дұрыс болады. Екінші жағынан да тағы бір қабат нори жапырақтарымен орап шығамын. Осымен біздің бургеріміз дайын. Енді кляр жасаймыз. 2 жұмыртқаға аз-аздан ұн қосамыз, араластырамыз. Осындай масса пайда болу керек. Енді осы массаға бургерларымызды аунатып аламыз да, панировочный сухарилерге де сырттары қытырлақ болу үшін тағы бір аунатып аламыз. Енді қызып тұрған майда екі жағын аударып пісіріп аламыз, қызартып. Осымен біздің сушиларымыз дайын. Ас болсын.